Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгін біз математика сабағының ойын ойнайық. Қандай ойын ойнаймыз дегенде, дүкен болып ойнап, ойыншық дүкеніне саяхаттап қайтайық. Сабақ басталмас бұрын, мұғалімдерің, ата-аналар мен балалар сендерге бір кеңес айта кетейін. Сендер сабаққа кіріспес бұрын, теледидардан шыққан сабақ бөлісіне қарап, бүгін қандай-қандай сабақтар қай сағатта кіреді дегенді көріп, біліп, сабақ жабдықтарыңды толықтап, үстел үстіне шығарып, дайын отыруларың керек. Екіншіде, ата-аналар балаларға сабақты көруіне көмектесіп, кейін шегеру, тоқтату, қайталап көру деген сияқты программаларды пайдаланып, балалардың өздерінің үлгеруіне қарай сәйкестіріп, теле сабағын көрсетіңіздер. Егер де сіздерде шегеріп, тоқтатып, көретін мүмкіндік жоқ болса, телефонды пайдаланып, мұғалімнің айтқанын жазба ретінде керектенсеңіздер де болады. Ата-аналар, балаларыңыздың сабаққа табысты, белсенді қатысуына көмектесулеріңізді тілеймін. Бәріміз сабаққа кірісейік. Сабақ басталмас бұрын мұғалімдерің аузындағы бетпердемді алып қояйын. Сіздер сыртқа шыққан кезде үнемі бетперде тағып жүріңіздер. Ата-аналар, сіздер де бетперде тағып жүруді қадағалаңыздар. Ендеше сабағымызды бастайық. Бүгін біз ойыншық дүкені болып ойнайық. Ойын ойнау барысында біз 1000 көлеміндегі жүздіктерді қосып азайтуды үйренеміз. Бүгінгі сабағымызға Марал, Тот деген екі бала қатысқалы келген екен. Олар мына ойыншықтардан таңдағанын алыпты. Марал, Тот екеуі қандай-қандай ойыншықтар алыпты. Марал бағасы 500 төгірік тұратын доп алыпты және 300 төгірік тұратын сырылдауы ойыншығын алыпты. Бағасы 100 төгірік болатын қаз ойыншығын алыпты. Марал барлығы неше төгірік тұратын ойыншықтар сатып алыпты. Балалар, ойланайық. Бәріміз бірігіп есептейік. Марал ең алдымен 500 төгірік тұратын доп алған, бағасы 300 төгірік тұратын сырылдау ойыншық алған, бағасы 100 төгірік тұратын қаз ойыншығын алыпты. Барлығы қанша төгіріктің ойыншығын алыпты? 500-де неше жүздік бар? 5 тана жүздік бар. 300-мізде 3 тана жүздік бар. 100 төгірікте 1 тана жүздік бар. Біз бұны өткен сабағымызда көргенбіз. Біз 5-ке 3-ті қосаламыз. Неше болушы еді? Оның үстіне 1-ді қосамыз. Сонымен барлығы неше жүздік болып жатыр дегенде 9 тана жүздік болады екен. Бұл 9 дана жүздікті бәріміз стандарт түрінде жазатын болсақ, 900 болады екен. Сонымен Марал 900 төгірікке ойыншық алыпты. Маралдың барлық бағасына 900 деп жазамыз. 900 төгірік. Ал Тот бағасы неше сом болатын, қандай-қандай ойыншықтар алды дегенде, Тот 400 төгірік болатын ат алыпты. Және сайқымазақ 200 төгірік. Және де құрастыратын текшені 250 төгірікке алыпты. Онда Тот неше төгіріктің ойыншығын алған? Сендер бұл есепті шығару үшін жаңағы Марылдың ойыншық сатып алған есебін шығарған жолмен жүздіктерді жүздіктерге ондықтарға ажыратып қосыңдар.
Al, tottun oyuncak satıp alğan barlık bağısın kalay esiptegenimizde əngimelesek. 4 dana 4 dana jüzdükke 2 dana jüzdükte qosqanda 600 tögürük boladı. 600 tögürükke mına 250 tögürüktün aldımen 200'ün qosamız. 600'ge 200'de qosqanda neşe boladı? 800. 800 tögürükke 50 tögürükte qosamız. Sonda tot neşe tögürükte oyuncağı satıp alğan? 800 50 tögürükke oyuncağı satıp alıptı. Marıl 900 tögürükke oyuncağı satıp alğan. Alğaş onda 1000 tögürükü bar bolğan bolsa, endi marılda neşe tögürük kaldı? Endi biz osı esepti çıxarayık. Esepti çıxarganda biz marılda alğaş bolğan 1000 tögürükten oyuncağı satıp alğan 900 tögürükte alıp esepteyimiz. Bunu qaytıp çıxaramız? Qaytıp çıxaramız degende bärimiz tor közdü beynenip paydalanıp çıxarayık. Munda 1000 degenimiz neşe jüzdük boluşu edi? 10 jüzdük degen söz. Сан түзүүндө жүздүктөрдү орналастырайык. Дал 10 дана жүздүгүмүз 1000 болот экен. Энди баарыбыз 10 данама экен санап көрөйк. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. 1000 tögürük bar eken de boylap 900 tögürükün alıp tastayık. Biz 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 tögürükte mugalimlerin alıp tastadı. Neşe tögürük kalıptı? Ärine dırs eken. 100 tögürük kalıptı. Marılda 100 tögürük kalıptı. Endi bärimiz ekranga nazar audarayık. Qoŋğır bağası 800 tögürük bolatın maşina satıp alğısı geldi. Onda 250 tögürük bar. Ol kün sayın 100 tögürük qosıp saqtaymın dep esepteген bolsa 5 тәуліктен кейін машина сатып алалама. Біз енді осы есепті бірігіп шығарайық. Алғаш қоңғырда неше төгірік бар еді? Бұл үшін қоңғырда бар және сақтайтын ақшасының мөлшерін есептеу үшін мына кестені дәптерлеріңе сызыңдар. Алғашында қоңғырда 250 төгірік бар болатын. 250 tögürük bar bolatın. Beş günde kün sayın 100-100 tögürükten qoŋğır jıynap saqtay bergen bolsa 800 tögürük bolatın oyunçıktı satıp ala alar mı eken? Biz birigip çıxarayık. Qoŋğırda 250 tögürük bar. 250 tögürükke jüzdükterdi qosbasıp burun, eger qoŋğırda 200 tögürük bolğan bolsa, 5 günden keyin neşe tögürük boladı degende eseptep köreyik. Alğaş qoŋğırda 200 tögürük bolğan bolsa, kelesi 100 nemese düysenbidegi 100 tögürükti qosqanda neşe boladı? 300 tögürük boladı. Kelesi 100-di qosayık. 400 tögürük boladı. Kelesi 100-di qosayık. 500. Kelesi 100-di qosayık. 600. Kelesi 100-di qosayık. 700. Beş günge 100 tögürükti qosqanda 700 tögürük bolıptı. 200-ge 100-ді қосып, оған қайта 100-ді қосып, 5 рет 100-ді қосқанда 700 тегірік болыпты. Алайда қоңғыр 800 тегіріктің машинасын сатып алмақшы. Қоңғырда өзінде тағы да 50 тегірік бар. Сонымен мына 700 тегірікке қалған 50 тегірікті қосқанда қоңғырда 750 тегірік болады. Бірақ та қоңғырда 250 тегірік қана бар болғандықтан жетпейді екен. Енді басқа тәсілмен шығарып көрейік.
экранга назар аударамыз. Коңкурда 250 төгрүк бар болатын. Биз 250-ге 100-100ден косайык. 100-дү косамыз. Неше болот? Кайта 100-дү косамыз. Сендер эсептеп отуруңдар. Кайтадан 300-дү косамыз. 400-дү косайык. 500-дү косайык. Осылай болгондо коңгурда неше төгрүк болду? 750 төгрүк болду. 200-дүк 5-10дукка 500-дүктү косканда 700-дүк 5-10дук чыгат экен. Сону мен 250 төгрүккө 500 төгрүктү косканда 750 төгрүк болду. Акчасы машина алууга жетпейтиндиги белгилүү болду. Коңгур 800 төгрүктү болуу үчүн 5 тәүлүк бурун неше төгрүктү болуу керек эди дегенде бәрimiz эсептеп көрөйүк. Коңгурда 250 төгрүк бар болатын, күн сайын сактаган жыйнаган 100 төгрүктү сан түзүндө белгилейик. Онда 800 төгрүктү болуу үчүн алгач неше төгрүк кем дегенде эсептейик. Экранга назар салайык. 800-ден 100-дү кемиттик неше калады? 700-ден кайтадан 100-дү кемитейик. 600-ден 100-дү кемитейик. 500-ден тагы да 100-дү кемиттик. 400 төгрүк, соңунда тагы да 100-дү кемитет экенбиз. Сонда коңгур 300 төгрүктү болуу кажет экен. 800-ден 100-дү 5 ирет кемиткенде 300 төгрүк. 800-ден 500-дүктү алганда 300 чыгат экен. Сону мен 300 бен 250-нын кайсысы көп эди? 300 көп. Онда неше сом кемиди экен? 300-ден 250-ді алып көрейік. Алды мен 300-ден 250-дің 200-ін кемітіп алайық. Неше төгрік қалады? 100 төгрік, 100-ден 50 төгрікті кемітіп алсақ, 50 төгрік қалады. Неше төгрік қалады екен? 50 төгрік қалды. Енді бәріміз келесі жаттығудан 56-ны 110-мен арттырайық. 110-мен арттырғанда 56 бар деп көріп, арттыратын 110-ымызды қанша ондық болады дегенде 11 ондық бар. Сонымен бәріміз 56-ны 10-мен арттырып санайық. Сендер өз-өздерің санап, сандарыңды жаза беріңдер. 10 56-ға 10-ды қосқанда неше шығады? 66 76 86 96 Енді 96-ға 10-ды қосқанда қайтеміз? 90-ға 10-ды қосқанда 100 100-ге 6-ны қосып 106 116 126 136 146 156 166 Осымен біз 10-10-нан арттырып үйрендік. Сандарымызды жазайық. 66 76 86 96 106 116 126 136 146 156 166 Сонда 56-ға 11 ондукту косканда неше болот экен? 166 болот экен. Биз 10-ондон арттырып косуп үйрөндүк.
Экранга назар салайык. 56'ға 900'ді қоссақ неше болады? Дегенді экраннан көрейік. Алғашқы 56'ға 100'ді қосқанда неше болады? 156. Келесі өздерің есептеп санай беріңдер. Сонымен 956 болды. 56'ға 900'ді қосқанда 956 болады екен. Енді чегеріп санап көрейік. 354'ден 110'ды азайтқанда неше болады? Мұнда 354 алынған. 354'ten азайтайық 110. Бұл есепті шығарғанда тағы да 10-10'нан азайтып, санау тәсілін қолданайық. 354'ten 10'ды азайттық. Неше қалады? 10. Сендер мына сандарды белгілей беріңдер. 10'da азайттық, сандарды мұғалімдерің айтпайды. Сендер жазыңдар келесісін. 10'da азайтамыз. Келесі 10'da азайтайық. Тағы да 11 ондықты азайтып жатырмыз. 11 ондықты азайтқанда мұнда неше болады? Сендердің жазған сандарыңмен сәйкестіріп көрейік. 354'ten 10'da азайтқанда 344, 334, 324, 314, 304. Қайтадан 10'da азайтсақ неше болады? 294. 284, 274, 264, 254, 244. Олай болса, 354'ten 110'ды азайтқанда 244 шықты. Мұны басқадай тәсілмен қалай шығаруға болады? 300'дік, 5-10'дік, 4 бірлік бар. Мұнан біз 100'дік, 1-10'дікті азайтамыз деген сөз. Бірліктен бірлікті азайтамыз. Бірлік жоқ болғандықтан 4 бірлік қалпынша жазылады. 5-10'дықтан 1-10'дықты азайтсақ 4-10'дық. 300'dükten 100'dükte azaytkanda 200'dük kaladı. 200'dük, 410'dük, 4 birlik degenimiz 244 degen söz. Bunu oslay çıkarıdı muğalimlerin keskinde körsettü. Endi muğalimlerin senderge jatka qosudun 2 tesilini üretsin. 146'a 7'ni qosqanda жатқа қалай қосамыз? Біз 10 санның құрамын білеміз. 10, 7 және нешеден құралушы еді? 7 мен 3-тен құралады. Осы білімімізді пайдаланып, жатқа қосайық. Ол үшін алдымен 146'ға 10'ды қосайық. Сонда нешеу шығады? Жаңа біз 10'дық пен арттырып кемітіп есептеуді үйренгендіктен 156 болады. Енді осы 156'дан мұнда артық қосқан 3-ті азайтып тастаймыз. Сонда 153 болады. Осылай 146'ға 7-ні қосқанда 153 болады екен. Келесі тәсіл.
638'ге 80'ді жатқа қосып есептейік. Жаңа біз 100-бен арттырып, кемітіп қосып алып үйренгенбіз. Сол тәсілді пайдаланып, жатқа қосайық. 100 дегеніміз 80 және нешенің қосындысы болушы еді? 80 мен 20-ның қосындысы дегенді білеміз. Онда 638-ге 100-ді қосқанда 738 шығады. Біз 20-ны артық қосқандықтан сол 20-ны азайтамыз. 738-ден 20-ны азайтайық. 718 болады екен. Онда 638-ге 80-ді қосқанда 718 болады екен. Ал енді жатқа кеміту тәсілін үйретейін. 242-ден 8-ді жатқа кемітейік. 8-ді тағы да 10-ның құрамымен 8 және 2-нің қосындысы түрінде белгілейміз. Біз жаңа 10-дықты қосып алып үйренгендіктен 242-ден 10-ды азайтқанда 232 болады. Енді 232-ге 2-ні қосамыз ба, әлде кемітеміз бе? Қайтеміз. Біз 2-ні артық азайтқандықтан 2-ні қосатынымыз белгілі. 232-ге 2-ні қосамыз деген сөз. Сонда 234 болды. Осылайша жатқа азайтуға болады екен. Үй тапсырмасына үйде түкенде деген ойын ойнауға болады екен. Ол үшін үйдегі ойыншықтарға баға белгіліп, мына екеуін алсам, неше төгірік төлеймін, менде неше төгірік бар еді, неше төгірік қалады деген сияқты өздерің есеп құрастырып ойнаңдар. Сау болыңдар, балалар.